Қазақ-қырғыз шекарасында бақылауды күшейту, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің ортақ мүддесі үшін жасалған қадам. Бүгін бұл туралы журналистерге сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов мәлімдеді. Оның айтуынша, интеграция үрдісі кезінде одақтас елдер шекарада санитарлық, фитосанитарлық және ветеринарлық қадағалауды қатаңдата бастайды. Бұл әлемде қалыптасқан жағдай. Егер шекарада мониторинг жүйесін уақытылы орнатсақ, тауарлар мен қызмет көрсетулердің еркін айналымның шарапатын көреміз. Қазақстан одаққа мүше кез келген елмен Еуразиялық экономикалық комиссия немесе екіжақты келіссөздер шеңберінде арада туындаған мәселені шешуге әрқашан дайын деп сендірді министр. Мен ойлаймын, осы Еуразиялық экономикалық одақтың шеңберінде біз осы одақтың мүше елдерімен біздің өзара тиімді және достық қарым-қатынастарымызды нығайту мақсатында диалог жүргізіп, жиі-жиі кездесіп, Еуразиялық экономикалық комиссияның шеңберінде, немесе екіжақтық келіссөз шеңберінде бәрі туып отырған мәселелерді шешу. Бұл біздің нақты сеніміміз.